Ол кезде іске Кёнг араласты, оны бірден жан-жағынан қоршап алды. Анжела үлкен пышақ шығарды. Элина қорқып кешірім сұрай бастады, бірақ төбелестен қашып құтылу мүмкін болмады. Ақырында барлық қылмыскерлер соққы жеді, бірақ Анжеланың аяғы сынды, ал Қытай жігіті қосымша соққы алды. Элина көргеніне таң қалды. Жергілікті тұрғындар үшін Кёнг бір сәтте ақ батырға айналды. Бәрібір жаумен жұдырықпен есеп айырысуға шешім қабылдады. Бұзақы кунг-фу чемпионына ештеңе қарсы қоя алмады. Көп замай соққы жеді. Ашулы қытайлық қалған бұзақыларды да соққыға жықты. Кёнг бірнеше рет жарақат алудың аз-ақ алдында қалды, бірақ ептілігі мен жылдамдығы оған қауіптен құтылуға көмектесті. Қолына шаңғы ұстаған кезде, бұзақылар бірінен соң бірі ұша бастады. Төбелесті Тони ауаға оқ атып тоқтатты. Ол Кёнгтің жеңгенін мойындады. Қытайлық келесі кездесуде олар төбелеспей, отырып шай ішеді деп үміттенеді.